Өнерлі жоп Ерлан Орынбасаров пен Баян Нұрмышева тағы да ата-ана атанды. Өмірінде үшінші рет ана атанған Баян жүктілігінің бір қалыпты өткенмен тегін қызмет көрсететін перзентханалардың дәрігерлеріне сенбей ақылы босанған. Жұлдызды жоп екінші ұлдарын Зейін деп атаған. Сен менсіз, мен сенсіз қалай жүргенбіз, махаббат барына біздер сенгенбіз. Тәңірім біздерді арай күйгенбіз, мәңгі біргеміз жаным. Ерлан Орынбасаров осы күндері той-томалақты шетке ысырып тастап, отбасының қамымен әлек болған. Себебі әйелі Баян Нұрмышева ерекене тағы да бір торсық шекелі ұл сыйлады. Сәбиге анасы Зейін деген есім берген. Денсаулығы шүкір деп айталам. Салмағы 3-6, бойы 27 сантиметр болды. Бұл бөбегіміздің салмағы да, бойы да алдындағы Назар Алиге қарағанда сәл үлкенірек. Ерлі зайыптылардың бірінші ұлына апасы мен атасы Назар Али деген есім қойған еді. Баянның ата-анасы ат қоюдан қашқан соң, бұл міндетті Баян өзінің мойнына алған. Нағашыларына берейік дедік. Нағашылар қоймаса енді өздерің қараңдар деп. Бірақ нағашыларына айтып едік, нағашылар айтты. Өздеріңе ұнайтын ат қоя беріңдер, бәлкім ұнамай қалып жатса, тағы да ыңғайсыз болуы мүмкін, сондықтан өздерің қойыңдар деп. Мен енді Баянға айтып сілтедім. Баянның жүктілік мерзімі бір қалыпты өтсе де, босану барысында қиналғанын айтады. Мұны көрген Ерлан жолдасына қолдау көрсетіп, бірге босанғандай болғанын да айтып қалды. Есімін ойластырып қойдық. Енді бірақтан Баянның қасында болдым ғой, партнерский де сол кезде. Енді еңбегің зор дедім, шын керек. Бірінші рет емес, ана болудың өте қиын екеніне өзім екінші рет көзім жетіп жатыр. Сол кезде айттым Баянға, енді қандай ат қойсаң да өз қалауың, ерікті саған бердім деп. Бірақ дегенімен де Баян өзі осындай ат бола ма, мындай ат бола ма деп, енді білмеймін, бастысы саған ұнаса болды деп. Сонымен есімін Зейін деп қойдық. Баланы перзентханадан шығарып алу үшін Ерлан мен Баянның өнердегі достары келіп құттықтап, гүл шоқтарын ала жеткен. Жаңадан босанған ананы олар әнмен демеймін деп еді, сөзін ұмытып масқара болды. Ал Баян Нұрмышеваның енесі бұл қуаныштарына ортақтасып келгенін де жасырмады. Бірінші баласын қойдым, екіншісін өздері қойды. Баян қандай келін деп енесінен сұраған кезде, енесі келінін мақтай жөнелді. Ешкімге теңе алмаймын Баянымды. Баянымды. Баяным үлкенді үлкенді, кішіні кішіндей сыйлайды. Өнегелі келін. Не деймін, егеуі бақытты болсын, олардың қызығын көрсін, мен сияқты немереге жетсін. Сендер де осындай қуанышқа жетіңдер, немереге жетіңдер. Міне 11-ші немерем дүниеге батыр міне. Ерлан ол сыйлаған әйеліне не сыйлағанын ашып айтпады. Әлде әйелін өзі босандырамын деп сыйлық алуды ұмытып кетсе керек. Не десек те сәбидің бауы берік болсын. Айгүл Ысқақ, Айболат Жекебаев, Хедлайнер.